Кез келген сұраққа осылай қысқа ғана жауап қайтаратын Шавхат октагонда да жекпе-жегін ұзаққа апармайтын жауынгер. М1-дегі 12 кездесуінің бәрінде уақытынан бұрын аяқтаған ол енді UFC-дегі жорғын бастамақ. Жоспар тағы да өзгеріп кетпесе жерлесіміз бұл жолы аса тәжірибелі спортшымен кездеседі. Ол бразилиялық Элизио дос Сантос, 33 жаста, UFC-де 11 жекпе-жегі өткізіп, 8-інде жеңген. Ал жалпы статистикасы 29 кездесу, 22 жеңіс. Дос Сантоспен жекпе-жек сөз жоқ Рахмоновтың спорттық мансабындағы ең маңызды кездесу болмақ. Бразилиялық соңғы рет кунг-фу шебері атанған ресейлік Муслим Салиховтан төрешілер шешімімен жеңілген еді. Енді келесі кездесуіне осы сәтсіздігінен сабақ алып, жақсы дайындықпен шығатыны сөзсіз. Капоэйраны еркін меңгерген Дос Сантоспен нокаутер Шавхат Рахмонов арасындағы тартысты жекпе-жек сөз жоқ UFC 254 турнирінің әрін кіргізеді. Ал тағы бір жерлесіміз 31 жастағы Сергей Морозов Нурмагомедовпен кездеседі. Хабиппен емес, Хабиб бұл турнирде Гейджимен жұдырықтасады. Морозовтың қарсыласы осы бір ресейлік чемпионның немере інісі Умар Нурмагомедов, 24 жаста, мансабындағы 12 кездесуінің бәрінде жеңген. Жас болса да октагонда аса қауіпті, техникасы мықты спортшы саналады. Оның алдағы жекпе-жек туралы пікірін тыңдасақ. Да. Бұрын Сергей Морозовпен спаррингте бірге болдық. Қателеспесем 2015 жылы. Ол М1-де, мен GFC-де өнер көрсетіп жүрген кезіміз. Бір-бірімізге техниканы жетілдіруге көмектестік. Енді қарсылас болдық. Есте қаларлық ерекше кездесу өткіземіз деген ойдамын. Ал қазақстандық аралас жекпе-жекте аса тәжірибелі Сергей Морозов өз мансабында 19 кездесу өткізіп, 16-сында жеңген, 3-еуін жеңіліспен аяқтаған. Жақында ғана ресейлік интернет порталға берген сұхбатында жерлесіміз бұл мансабындағы ең маңызды кездесу емес екендігін айтып, октагонға әдеттегі жаттығуымен шығатын жеткізді. Умар сөз жоқ жас, әрі ерекше стилімен жұдырықтасатын спортшы. Фамилиясының өз қандай. Бірақ мен мансабында қарсыластаңдап көрметтім. Бәрімен кездесе бердім. Бұл жолы да солай болады. Осында келістім. Осы кездесу асабыр дайындықта қажет етпейтін сияқты. Қазақстандық аралас жекпе-жек жанкүйерлері осы екі кездесуді асыға күтетіні сөзсіз. UFC-дегі дебюттық кездесулерде әзірге жолымыз болмай келе жатқанын ескерсек, Шавхат пен Сергейге артылар үміт көп. Дегенмен комментаторларша айтсақ, бәрін жекпе-жек шешеді.